Көкшетауда алғаш рет шорт-тректен Қазақстан чемпионаты өтіп жатыр. Еліміздің 10 өңірінен келген спортшылардың ішінен кіл мықтылар анықталмақ. Жарысқа 200-ге жуық спортшы қатысып жатыр. Чемпионат жас өспірім ұлдар мен қыздар арасында өтуде. Ақмола өңірінің намысын 13 шорт-трекші қорғап жатыр. Олардың арасында Ева Мария Вернигора да бар. Спорттың бұл түрімен айналысқанына 7 жылдан асқан. Облыстық және республикалық жарыстардың бірнеше дүркін жеңімпазы. Балғын спортшының жеке қоржынында 15 медаль бар. В дальнейшем я... Алдағы уақытта әлем чемпионаттары мен олимпиадаларға қатысқым келеді. Мен спорттың көптеген түрін сынап көрдім, бірақ ешқайсысы көңілімнен шыққан жоқ. Шорт-трекке келген сәттен бастап спорттың осы түрі жаныма жақын екенін түсіндім. Болашақта мықты спортшылардың қатардан көрініп, биік белестерді бағындырғым келеді. Бұл менің таңдауым. Я занимаюсь шорт-треком уже 8-й год. Шорт-трекпен айналысқаныма 8 жылдай болды. Облыстық жарыстардың бірнеше дүркін чемпионымын. Сондай республикалық деңгейде алған медальдарым да аз емес. 44 медалім бар. Маған шорт-трек спорты ерекше ұнайды. Өйткені ол қара күштің көрсеткіші ғана емес, мұнда техника мен есептеудің маңызы зор. Ақмола облысында шорт-трек секциясы 2018 жылы ашылды. Спорттың бұл түрі соңғы 5 жыл көлемінде қарқынды дамып келеді. Отсюда будет формироваться сборная Казахстана. Осы сайыстан соң Қазақстан құрамасы жасақталады. Олар алдағы уақытта халықаралық жарыстарда ел намысын қорғайды. Ақмола облысынан қатысқан спортшылардың қай-қайсысы болсын алтын медальға лайықты. Республикалық сайыстың жеңімпаздары Азия мен әлем чемпионаттарына жолдаманы сарапқа салады. Турнирдің жеңімпаздары 1 наурызда анықталады. Лиза Гүлшаменова, Қайырбек Төлегенов, Дархан Мүшібаев, Көкше, ақпарат.